Кайырлуу күн телекөрөрмөндөр. Күндөрүңүзгө сәттілік тілеймін. Бүгінгі эфирде мен Төлеген Асылжан. Ендеше эфир қонақтарымен таныс болайық. Ахмет Байтұрсынов атындағы Бастауыш гимназияның музыка пәнінің мұғалімі, педагог зерттеуші, үздік музыка пәнінің мұғалімінің номинациясының иегері Тәуекелова Динара Әлімбекқызы. Астана қаласы Республика сарайы, Қазақстан Республикасының эстрада жұлдызы Зарина Омарова мен жанды дауыста ән шырқаған жас талант Баймұрат Кәусар Арбаққызы. Жалпы бүгінгі тақырыбымыз біздің мамандық туралы болмақ. Динара ханым, осы мамандық адамның қабілетіне әлде бейімділігіне байланысты ма? Қалай ойлайсыз? Сол туралы ой бөліссеңіз. Әрине, мен осы жаңа сөзге толықтай келісемін. Негізінде мамандық таңдауда әр адамның өзінің қабілетіне қарай таңдау керек деп ойлаймын. Негізінде мамандық айтады ғой, екі нәрседен адаспау керек деп, енді соның бірі мамандықтан адаспау керек. Мамандықтан адасқаннан кейін ары қаратай уже болашағында болыңғыр болып келеді. Жалпы осы оқушыңыз Кәусар туралы айтсаңыз, Кәусармен қашаннан бастап жұмыс жасайсыз? Жалпы қалай таныстыңыздар екеніңіз? Бірінші сыныпқа келді. Дайырлы сыныпта және мектепішілік жаңағы концертте өлең айтты. Одан кейін бірінші сыныптан бастап конкурсқа дайындай бастадым бұл баламен. Онлайн болды, ол кезде карантин уақыты ғой. Онлайн байқауларға дайындай бастадым. Сол кезде Кәусардың таланты ашыла бастады. Басында енді ұялды, мені танымайды, бұл бала енді танымайды, мұғалімнің алдына келгенде ән айту деген енді қиынырақ бұл балаға да. Кәусар, жалпы әншілікті неше жастан бастап айтасыз? Әнді қалай айтып бастадың жалпы? Мені балабақшадағы музыка пәнінен беретін апай ынталана бастады. Музыка балабақшадағы көптеген жарыстарға қатыстырып үйрете бастады. Астана қаласында жастар байқауына қатысқандығымын, одан гран-при алдым статуэткасымен бірге. Және де осы жылы Қостанай қаласына Қостанай Music Games'та барғандығымын байқауына. Керемет Кәусар, жетістіктерің өте көп екен, өнерің өрге жүрсін. Сенен енді қонақ келе сұрасақ. Я, әрине, мен сіздерге қазір Сүгірдің термесі әнін айтып кетсем. Аллаға шүкір ертелі, кеткен жоқ әлі қонған ба, қартайған санай сөйлеткен ау, Алланың берген ау тілмен жау. Экран жанында отырған кішкентай көрермендерімізге пайдалы сұхбат болды деп ойлаймын. Шақыруымызды қабыл алып сұхбаттасқандарыңыз үшін рахмет айтамыз.